Поехали. Құрметті кәсіпкерлер, қош келдіңіздер. Сіздерге Қазақстандағы кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған онлайн конференцияға қош келдіңіздер дейміз. Даму қоры Global алаңымен бірлесіп, сіздерді қызықтырған сұрақтарыңызға онлайн режимде жауап беруді тілейтін қор өкілдерімен кезекті кездесуді өткізуде. Сіздерге бүгінгі онлайн конференцияның спикерін таныстыруға рұқсат етіңіздер. Даму кәсіпкерлікті дамыту қорының Кызылорда облысы бойынша аймақтық филиал директоры Матаев Жансұлтан Орынбекұлы. Біздің конференция шамамен 30-40 минут уақытқа созылады. Біз бүгінгі кездесуге шақыртуға келген барлық кәсіпкерлердің сұрақтарына, сонымен қатар Global сайтында онлайн қолданушылардан тіркелген сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Сонымен құрметті кәсіпкерлер, өз сұрақтарыңызды жолдай берулеріңізге болады. Басқа өңірлерден де бүгін сұрақтар күтудеміз. Барлық сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Қазіргі мен есім Шыңғыс, самообразование білім орталығының директорымын. Мен сізге қойған сұрақ қазіргі таңда ауыл жастарына, жалпы жастарға өз кәсібін бастауға даму қорынан кеңестермен басқа қандай грант деңгейінде, болмаса жаңағы басқа қаржы көздері кәсібін бастап, өзінің кәсібін айналдырып деңгейге алуға қандай қолдаулар көмектер көрсете алады? Дұрыс сұрағыңызға рахмет. Енді осы жалпы мемлекет тарапымыздан осы кәсіпкерлікті дамытуға бөлініп жатқан үлкен назар, білесіздер, елбасы тарапынан, үкімет тарапынан осы арнайы бүгінгі талқылап жатқан айтып жатқан бизнес жол картасы 2020 бағдарламасында жастарға арнайы көп көңіл бөлініп отыр. Оның ішінде осы соңғы өзгерістерге сәйкес ауылдық жердегі кәсіпкерлер жалпы бұрынғы бағдарлама қабылданған кезде ауылдық жерде болсын, қалалық жерде болсын, барлық жерде салалық шектеу бар. Қазір бүгінгі таңда жастар деп және ол жас кәсіпкер, аяғына тұрған жұмыс істеп тұрған кәсіпкер деп бөлінуді алып тастады ауылдық жерде. Сондықтан ауылдық жердегі, қалалық жердегі жастарға болсын, біздің күнделікті беріп жатқан консультацияға басқа өзіміз айтпақшы. Кәсіпкерлер бүгінгі таңда көптеген көмектер алып, оның ішінде бастапқысы енді жас кәсіпкер дегеніміз кім? Олар көпшілігінде осы оқуды енді бітіріп бір жерде жұмыс істеп, осы өзінің жеке кәсібін ашуға пісіп келген кісілер болады көпшілігінде. Және жас кәсіпкер болғандықтан олар көпшілігінде айналып келген кезде екінші деңгейлі банктен несие алу барысында кепілдік зат жеткіліксіз болады. Сондықтан осы кепілдендіру бағдарламасы арқылы 29 жасқа дейінгі жастарға ісін жаңадан бастап жатқан жастарға мемлекеттің атынан даму қоры арқылы 85%. Яғни сіз қалай болғанда жас кәсіпкер өз ісін бастаған бұрын ол жобамызды бәрі пісіруіміз керек. Сондықтан бұл жерде консультацияны және қаржыда екен бөліп қарауға болмайды. Енді түрлеріне келетін болса, жаңағы айтпақшы біріншіден кепіл арқылы үлкен қолдау көрсетеді 85%. Екінші, егер оның жас кәсіпкердің 29 жасқа дейінгі жастардың инновациялық идеясы я болмаса бизнес жаңашылдығымен көзге түсетін жобасы болса, онда осы бизнес жол картасы бағдарламасы гранттық бағыт бойынша қаржыландыруға қол жеткізуге мүмкіндігі бар. Енді жаңағы өзіңіз айтпақшы консультацияны бөліп алуға болмайды, өйткені жас кәсіпкер бір идеяға тоқтап сол бизнестарға дөңгелектен жүргіземін деген кезде ол бірінші осы біздің барлық облыс орталықтарында бар кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтарында отырғызылған. Сол жерде тиісті консультанттар сіз бизнес идеяңызды әрі дамытып, оның қандай мемлекеттік түрде қолдауды шығарылатын түрлері бар. Одан кейін идеяны бекітіп болғаннан кейін сол жерде отырып біздің консультантпен сізге тегін бизнес план жасап, бар жағын есептеп, сосын сізге қажетті біздің заңгерден құжаттарыңызды бәрін әзірлеп, банкке салып отырсыз. Сондай көмекті бере аласыз. Рахмет, тағы бір сұрақ қойғым келді, жаңағы ауыл кәсіпкерлері байланысты. Мысалға бүгінгі таңда енді қазіргі таңда біз жобаларды жұмыс жасап жатырмыз.
соның аясында осы ауылдық жерлерде көп боламыз. Сырдария ауданы, Қармақшы ауданы, Жаңаарған аудандарында көп боламыз. Сол кезде көпшілік халықтың ойлайтыны, мысалға кәсіп деген кезде көз алдарына елестейтіні дүкен, шаштараз, монша секілді нәрселер. Негізі осы стереотип па, қалай айтсақ, как-то бір мышление ма, адамдардың ойлауы ма, осыған байланысты қандай даму қорынан болашақта осы ұсыныстар ма, өзгерістер ма, толықтырулар ма, қандай жұмыстар жүргізіледі, қандай жоспарда бар, стратегиялық жоспарларыңыз бар ма сіздер? Соған байланысты қандай жұмыстар жүргізіледі? Мысалға мен ұсынар едім. Мысалға ауылдық жерлерде көкөлердің ішінде жаңағы жеміс-жидекпен қамтамасыз ету мақсатында теплицалар орнату. Сосын ауылдық жерлерде жер көп, мысалы көп жерде аяқ су, ауыз су проблемасы болады. Оны жаңағы тамшылату сулары құрылғыларын орнату арқылы қаншама жерді меңгеруге болады. Осы секілді әртүрлі енді мысалы ет өнімдері, сүт өнімдері бар, оны алып келеді, бірақ оны мысалы арнайы шұжық жасау, пельмен жасау, басқа жасау бар. Бізде Қызылордада жоқ емес, ол нәрсе бар. Бірақ көпшілігі халық тіреп қала береді. Ол бірақ мысалға 20 ауылдан бір 5-6 ауылда ғана шығады. Барлық ауылдар сескереді. Осы жағынан қолға қойып айтып отырғаныңыз дұрыс. Енді жалпы халықтың арасында бізде қанша дегенмен осы нарықтық экономика көшкеніміз деп айтылса 25 жыл болды жалпы елімізде. Ауылдық жердегі кәсіпкерлердің өзіңіз айтпақшы ең біріншіден неге дүкенге я болмаса тұрмыстық қызметке ғана азаматтар. Себебі ол жерде сіздің кететін бастапқы салатын шығыныңыз аз. Екіншіден сіздің күнделікті сол көрсетіліп тұрған қызметіңізге тұтынатын халық соған дайындалған қызметке. Ол мысалы егер неге ол жерге зауыт қоймайды, я болмаса неге өңдеу цехын қоймайды. Себебі өңдеу цехын қойған кезде оның біріншіден жүзеге асыру, оған қажетті шығынды соған сілтеуге болады. Екіншіден ол соңынан қайтау мерзімі ұзақтау болады. Өйткені өңдеу өнеркәсібіне я болмаса өңдеуші зауыт цех кішкене бір өнім шығаратын ұйымдастырып қойсаң, оның салған ақшаңыздың қайту үшін ұзақтау болады. Онымен келісесіз ойлайсыз. Өйткені сіз жаңа тауардың рынокқа кіргеннен кейін ол жерде сізге біреудің шашын алып беріп, я болмаса біреудің затты алып магазин сатып жіберген жеңілдеу, ал ол тауарды тек қана өндіріп қоймай, оны ұстап сыртын қаптау керек, қаптағаннан кейін оны жеткізетін нарыққа жеткізу керек. Және сіздің ол нарыққа кіріп жатқан кезде ол бүкіл оның кеңістігі толып тұр, өзіңіз сияқты ұқсас тауарлар толып тұр. Солардан бәсекелестікті жеңе білу үшін ол жерде сәйкесінше маркетингтік іс-әрекет керек, жарнама керек. Сондықтан халықтың арасында көпшілікте осы тез ақша айналатын, аз ақша салып, тезірек сол ақшаны қайтаратын. Ол біріншіден осы тұрмыстық қызмет түрлері және сауда-саттық. Қалай болғанда барлық ісін бастап жатқан кәсіпкерлер негізінен сол сауда-саттықтан бастайды. Ол дәлелденген нәрсе. Сауда-саттықтан бастап сол сауданы дөңгелетіп, айналдырып, бизнесті жақсы айналып оборотқа шыққаннан кейін кәсіпкерлердің көпшілігі осы тәжірибе тарих дәлелдеп тұрғандай, содан кейін барып жан-жағына қарайды, осы жақты неге мен басқа нарықтан алып келемін, басқа жерден барып Түркістаннан алып келемін, я болмаса басқа облыстан алып келіп осы жерге сатамын. Ол мүмкіндігін зерттейді, сол кететін жол шығыны бар, я болмаса сол шығаратын жаңағы станок көшеге әкеліп қойып неге өндірмейді. Сол сияқты ол адам тұра жетіле сол бизнеске кіріп, жаңағы сауда-саттық тұрмыстық қызметті көрсетіп, белгілі бір мерзім өткеннен кейін барып соған назар аударып жатады. Екіншіден, мынау сіз айтып отырған жаңағы сол тұрмыстық қызмет сауда-саттықтан бөлек ауылдық жерде де жылыжайларға көңіл бөлінбек деген оң көңіл бөлініп жатыр. Жылыжайда ол жаңағы айттым, жалпы осы бағдарлама басталғаннан бастап осы бағдарлама аясында басым салаға кіреді. Енді жаңа өзім айтқандай соңғы осы өзгерістерге сәйкес ауылдық жерде қандай бизнестің түрі болса да онда салалық шектеу алынып тастады. Яғни кім не істейді, қандай бизнес қолынан келеді, кімнің қандай ыңғайы бар, сонымен айналысам десе, оған осы бағдарлама аясында толық көмек алады. Енді жаңағыдай өзіңіз айтпақшы, стратегиялық бағытта сол басқа бизнес түрлеріне ауыстыру деген нәрсе келетін болса, осы бағдарламаның ішінде жалпы басында өзім айтып кеткендей салалық шектеу болды. Неге салалық шектеу? Салалық шектеу дегеніміз бізде көпшілігінде осы біздің экономикамыздың құрылымын қарайтын болсақ, бұл жерде біз шикізаттық бағытта біздің экономикамыз дамымаған білесіздер. Біздің негізгі экспорттық жаңағы экспортшы тауарларын қарасақ, ол көпшілігі тау-кен өнімдері, металл, мұнай, газ сондықтан. Ол мысалы біздің облысқа да тән нәрсе. Сондықтан
сондықтан біздің осы бүгінгі таңда тұтынып жатқан заттарымыз, техникамыз болсын, басқа да үстіміздегі киім болсын, тұрмыстық қызмет тұрмыстық видео құралдар болсын, барлығы шетелден келеді. Сондықтан сол біздің кедейлеп қалған даму шамалы жай қолдау үшін негізінде баса салалық шектеу қойылған. Бірақ артынан келе ол салалық шектеуді тек қана сол арқылы жеңу мүмкін емес деп көріп, ауылдық жерге олардың өйткені банктерге деген, несиеге деген ауылдық тұрғындардың кәсіпкерлердің қол жеткізуі нашарлау екенін біз оны мойындаймыз. Себебі екінші деңгейлі банктер тарапынан әлі де болса да осы экономикамызда бар жүйелік мәселе ауылдық жердегі олардың кепіл заттары, көпшілігінде олардың айналым қаражаттарын жетіспеушілігі ол банкке шамалы кедергі болып табылады. Сондықтан осы салалық шектеуді алып тастады. Және де өзіңіз білетін болсаңыз, осы бүкіл мемлекет тарапынан беріп жатқан көмек, мемлекет тарапынан осындай өңдеу өнеркәсібіне беттіру жөнінде оны мысалы қалай болғанда өңдеу өнеркәсібінде алатын жұмыс істейтін адамдар 10% субсидия алып отырған. Ал қаланың ішінде болсын, қаланың ішіндегі басқа кәсіпкер 7%-ге 7%-ға дейін субсидия алып. Ол да болса да үлкен көп. Одан қалды өңдеу өнеркәсібінің өнімін шығарғаннан кейін оны ары қарай шетел нарықтарына шығару бойынша да біраз біздің бағдарламамыздан тыс та көптеген бағдарламалар бар. Экспорттаушы 20-20 деген бағдарлама бар. Оған арнайы осы бәйтерек холдингіне кіретін бізбен ұқсас тағы да басқа да қорлар бар. Солардың қызметінің барлығы жұмысы осы қалай болғанда елімізде өңдеу өнеркәсібін дамытуға деген бетбұрыс соған жұмыс жасай білген кәсіпкерге мүмкіндігінше кеңінен қолдау көрсету үшін қаралған. Және осы ауылдық жердегі кәсіпкерлер өңдеу өнеркәсібіне бұру бойынша да біз арнайы біздің мобильді кәсіпкерлік қолдау орталығы ай сайын консультанттар ауылдық әкімдікпен келіседі, аудандық әкімдікпен келісе отыра кәсіпкерлер балансы бар. Сол ауылдық жерге барып осы жалпы бағдарлама арқасында бизнес дамыту мүмкіндіктер, оның ішінде өңдеу өнеркәсібін дамыту бойынша одан да артық мүмкіншіліктер бар екенін әрдайым біз насихаттап жүрміз. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып үшінші сұрағым қойылып отыр. Өйткені сізбен кездесуімізде үлкен ақпарат талдау өте жақсы кездесу. Сіздің осындай халықпен келіп кездескенге алғысымды білдіргім келеді. Енді мынадай сұрақ қойылып отыр. Енді қазіргі таңда бүкіл халықтың барлығы интернет желісін қолданады. Көпшілігі осы кез келген қажетті тауарын интернеттен қолданады. Алдағы уақытта осы Қызылорда облыс төңірегінде мен ұсыныс ретінде мүмкін ол нәрселерді жүзеге асырып жатыр. Кез келген қызмет түрі болсын, одан кейін жаңағы зат болсын, барлығын осы кәсіпкерлерді осы бағытқа бағыттаса, ол кәсіпкерлердің жұмысы жүреді және алдағы уақытта ол өз нәтижесін береді, олардың нарықтағы жаңағы тауар айналымы арта түседі. Ол яғни интернет магазин, яғни кез келген затты зат болсын, қызмет болсын, оның барлығын интернетке енгізе отырып, өздері соны сатса. Мысалға мен қазір маған браузердің пароліне керек болса, мен интернетте жазамын да, заявка беремін. Мысалы, маған осындай 10 пароліне керек қазір үйде қонақ келді, мысал үшін. Сол секілді, яғни болмаса мен ресторанға баратын. Ресторанға барған кезде, қонақпен барған кезде 40-45 минут тамақты күтуге тура келеді. Ол жерде заранее мысалы сол ресторанға интернет арқылы заявка беріп, бронировать етіп барған кезде дайын тұрады. Бұл яғни қазіргі қоғамның ілгерілеуі ғой біз енді. Өлі қазіргі таңда не тапшы, уақыт тапшы. Яғни уақытты үнемдеу мақсатында. Осындай жобалар қарастырыла ма, бола ма осындай ұсыныс? Енді бұл сіздің ұсынысыңызға мен оң көзқараспен қараймын. Себебі бүгінгі таңда сіз айтып отқан нәрсеңіз ол белгілі осы нарықтық экономикаға көшкен қанша жылдан бері келе жатқан елдердің барлығында бұл қызмет түрлері интернет арқылы қызмет алу қызмет өте жоғары деңгейде деп айтуға болады. Біз де соған қарап жақсы қадамдар жасап жатырмыз. Енді ол тұрмыстық қызмет саласында интернет арқылы заказ беру оған беттіруді ол қалай болғанда кәсіпкер басқадан өз бір сат алға жүру үшін бәсекеге төтеп бере алатын жағдай болды. Сіздің айтып отқан мүмкіндігіңіз мысалы нарықтық мысалы сол сияқты интернет сауда саласы ондай қатты бізде дамып келе жатыр. Ол жерде бәсеке өте ондай көп емес. Сондықтан ол менің ойымша кәсіпкерлер оған қайта өздері осы басқалардан тезірек алға шығып кетсе, ертерек қозғалсам, мен соған қарағанда пайдам көп тұрамын деген ниетпен олар өздері кірісіп отыр. Енді біздің даму қоры тарапынан бүгінгі таңда осы
интернет арқылы көрсетілетін өзіңіз айтпақшы жаңа қызмет түрлерін көрсетіп жатырмыз. Оның ішінде атап айта кету керек. Мысалы, бүгінгі таңда егер сіз шынымен осы компьютерлік технологияны жақсы меңгерген, интернетті жақсы пайдаланатын кәсіпкер болсаңыз, уақытты өзіңіз айтпақшы уақыт қымбат болғандықтан, уақытты үнемдеу үшін сіздер бізге кепілдік алу мүмкіндігін сол интернет арқылы беруге болады. Яғни сіз үйден шықпай, банктен оң шешім алғаннан кейін интернет арқылы біздегі e-гав деген электронды үкімет порталы арқылы сіздер өз аяғыңызды осы гарантияға беріп, күнделікті қарап отырып, және сол неде бүгін кімге түсті, қай салада өзінің белгіленген мерзімінде сіз соны қол жеткізуге мүмкіндігіңіз бар. Ол да болса да осы өзіңіз айтпақшы бүкіл әлемдік жаңағы жер дейміз ғой, халықаралық интернет соның мүмкіндіктерін пайдалана отырып, уақытыңызды үнемдеп, сол арқылы өзіңізге қажетті қызметтерін алуға мүмкіндік бар. Ол да болса жақсы бастама деп ойлаймыз. Ары қарай да мысалы беріп жатқан даму қорының қызметін бәрін автоматтандыру жүйесі болып жасалып жатыр. Яғни бәрін соған келеді. Айналып келгенде соған келеміз. Сұрағыңыз қойып жатырсыз. Народный банк негізінде осы жаққа келген кәсіпкерлерді қолдау мақсатында жаңағы жол картасына байланысты жасалған трассасы автожолында мен жерім бар да, сол жаққа мен шайханалар желісін салған жер. Өзімде екі шайханам бар уже да, данный момент. Енді сол үшіншісін үлкен кемпинг қылып салайық деп осындай бизнес-планмен мен сіздерге келгенде Народный банк решение берсе, болды, біз согласие дадим деген сондай бір не болды да, ұсыныс сөйтіп Народный банкке жіберген 3,5 ай болды күндертеңмен. Енді ол жерде біздің например, апызына дейді бір нәрсе дейді, оның бәрі ақша беріп істеткізіп отырып та, сіз қызып бәрін істеп дайындап отырып, әлде де ананы әкел, мынаны әкел. Майда шетағы кішкентай квадратураға олар зацикливаются, да? Оны со временем, сен уже күн сақынбана жатып бастау үшін, сен жұмысты жүргізу үшін наоборот поддержка беру керек қой халыққа, да? Ертең күн сақынбап кетсе, біз қалай стройка жасаймыз? И вот мынандай оговоренный срокта біз должны закончить. Бүкіл ақшаны біз игеруіміз керек, да? Сондай уақытта қандай көмек бар? Сіздердің тараптарыңыздан бізге. Сіз жобаңызды атағандай рахматуллах. Қазір Народный банкте сізге оң шешім шықты ма? Енді қандай проблема бар? Егер сізге оң шешім беріп тұрса, ұзақ қараған мерзімде айтасыз ба? Архитектурадағылар маған ол қалай пристройтыңыз алып тастаймыз дейді. Техпаспортта бар нәрсеміз қалай алып тастаймыз дейді. Нелер Народный банкте алып тастайды. Албай, оны қайта қосылған сіздің пристройтыңыз заңдастырып беру керек. Енді сол бар нәрсені мен қалай алып тастаймын? Олардың өзінің дұрыс бізге консультация бермей тұрғанына, білмеймін, қай жақтан қателеп тұрған, соның кесірінен уже 2 апта бойы жүрміз сол бір қағаздың артында. Соңға келесің, қанша уақыт күтесің, например, да? Соның бәрін бір уақытта бүкіл списокта мынандай документ керек деп айтуға болады ма? Енді дұрыс, жалпы біз банкінің біріншіден бағдарламаның осы мемлекеттік көмекті алу, субсидиялау, гарантиялау механизмін қарайтын болсақ, біріншіден қалай болғанда кәсіпкерлік шirket банкқа болса, сол бойынша сіздер келесіздер. Біз даму қордарының банктың ішкі жұмысына араласамыз. Өйткені әр банктың өзінің ішкі регламенттеріне сәйкес талаптары әртүрлі. Өздерінің береді. Бірақ соған барар кезде қандай құжат сұрайтын осы жерде консультация барғанмен де банк тарапынан қалай болғанда да кепіл сақталатын заттың заңды түрде сол сізден қабылдап алғаннан кейін ертең оны тіркеу органдарына алған кезде жылжымайтын мүлікке барамыз. Жаңа сіз көрсетіп отырған 3 квадрат сіздің залогыңызды тіркеуге қайтару керек. Өйткені көрсетілген құжаттармен сіздің сызбадағы екеуі сәйкес келмегендіктен қабылданады. Сондықтан қалай болғанда оны заңдастырып ол арқылы оны айналып кету жолы жоқ. Бұл жерде бір мәселе бар, соны сіз заңдастыруға барған кезде сіз бәрібір мемлекеттік органдарға байланысасыз. Біз қойып сол бір-біріне сәйкес келмейді ғой. Сәйкес келтіру үшін сізге ананы өзгерісті енгізу керек. Ол үшін енді бұл жерде мәселе жаңағы мемлекеттік органдар, жаңағы архитектура бар, соған енді бөлек жаңағы ПТИ бар.
соған барған кезде солардың да өз тарапынан соған ұзақтау қарайтын мәселесі бар. Жалпы бұл мәселелерді болдырмау үшін, егер соларға барған кезде жатып қалмау үшін, әкімдікке барған тез шешім тез шығу үшін, қазіргі таңда біздің халыққа қызмет көрсету орталығында центр обслуживания инвесторов деген бар. Яғни инвесторларға қызмет көрсету орталығында арнайы портал бар, сол жерге барып тіркелсеңіз, ол жерде сіздің барлық осы мемлекеттік органдарға жаңағыдай өзгерту бойынша, тіркеу бойынша берген өтініміңіз жоғары жақтан барлығы интернет арқылы қарап отырып, және сізге сөйлеуде логин ашып береді. Және бүгінгі таңда мемлекеттік қызмет көрсету стандартына сәйкес неше күнде қарап отырып, сол күнде сізге шықпады ма, соның бәрін бақылауға мүмкіндік бар. Оны енді біз күнделікті айтып жатамыз, бірақ кәсіпкерлерді тікелей соған тиісіп кездескенше ол көп бермей жатады. Если сіздің жобаңыз енді аз қалса, онда мен енді қазір оған барып білмеймін. Қай жерге келіп тұрған. Қазір осыдан қалғаннан кейін осы координаттық жолы, сосын народный маркет жоқ, бірге келіп қолдан көрсетеміз. Народный маркет сөйлесек, не отыр, қалай отыр, қандай көмек бар. Егер жаңа мемлекеттік органдардан да біз тарапынан көмек болатын болса, араласып қолдан көмектесеміз. Сразу рахмет. Уважаемые предприниматели из других регионов, если у вас есть вопросы, мы готовы выслушать. Казахстан региондар тоже сюжетом. Есть вопросы? Если нет вопросов, это верим сразу ставим. Можно я там скажу? Я, конечно, понимаю, после бизнес-стоянка рос в этом, пишешься, нас воспитали в одном, тем более, я, шановні, ну, дальше саме кандидат.
Меня слышно, да? Да, слышно. Хорошо. Мен айтқым келіп отырғаны, мы, знаете, не просто сами выживать стали и на работу брать без незащищенных женщин. Вот. А также мы еще далеко шагнули вперед по тем меркам. Мы в то время, если сейчас мы говорим, вот нам говорят, мен вопросы будут, это обучение молодежи, дать им какую-то профессию. Это дуальное обучение, да? Параллельно. Немен практикамен, нені сәйкестендіріп алып жүр. Осы жерде Кутулусин деген болды, Раханов деген кісі болды, директора высокого бар. Во-первых, это и нам хорошо было. Они проходили практику, какие-то денежки получали біздерден. Зато бізден шыққан қыздар, умненький қыздар, бізде сосын жұмысқа да қалды. Понимаете? Вот. Такую работу можно по области просто это взять во внимание. Қазір не колледждар было. Біздің Кызылорд облысында қарапсыз, это, вы знаете, вот, это море спектр, казахстан, не завод ашасын ба, фабрика ашасын ба. У кого-то получается, вот девушка сидит, там какие-то предметы распаривает, да? Это золотое время, которое нам дано. Эфир — это золото, я так понимаю, да? Это общение, это практика мирового. Казах, например, не только мы выживали, қолдан жуып, сөйтетін тұрмыз. Сөйтіп жүріп, мы свою продукцию, вы еще помните, иностранцы только стали приезжать, даже в жаркую Индию увезли наши идеалы. Румыны, барлық жерлерге кетіп, ну везде Казахстан деген не екен, даже қазір это, да, Казахстан это ведущая страна стала. Вот. Мы можем гордиться, мы можем это, келеміз, например, оқытымыз келеміз, в любой момент мы можем прийти, позвонить, нас встретит уже как армия с ней, например, а по пельной швее. Мне, извините, без малого 70 лет. Понимаете? Но я постоянно работаю над собой, с тем деген адамдар. Біреуге жаңағы паровоз болам деген адамдарға бар. Суть моего, значит, к вам обращения. Воспользуюсь этим моментом. Жаги, я хочу попросить не то, что в помощи, просто обратите внимание. Вы смотрите, долую. Мы не просто какая-то мастерская маленькая. Мы имеем собственные свои здания. Вот. Мы имеем свою технологию хорошую. С какой стороны к земле подойти, чем его обработать, мы не виноваты то, что, например, не для эфира большого, конечно, что у нас оборудования нет. В Казахстанда егерде шығарыватса, натуран Түркістанда, басқа жақта, да? Нет у нас тех оборудований, которые жинды тартатын, прошивка, например, натуран Ивановна, это самое. Только бір кішкентай бір прикол, что біз сол оборудование, үлкен оборудованияларды қол жетпеуді. Я сегодня, в общем, это сөйтіп жүріп, мы участники всех выставок, которые проходили в любой еды. Вот, я член Ассоциации деловых женщин Казахстана. Вот. Я просто мақтанываю. Менің сұрағым. Значит, для того, чтобы возобновить нашу эту работу, біз білеміз, қай жерде қандай сырье бар, чем его съесть и проглотить и продать. Понимаете? Вот. Мынау жаңағы Казахстанның, гол Казахстана в России деген болды. Это самая крупная выставка. 2003 год мы были в Москве, мы успешно продали свою продукцию и по сей день востребована. Вот. Я айтқым келіп отырған, как-нибудь обратите внимание, что есть такие люди, которые желают воспитать, не просто вот производство поднять, біз продукциямызды сата білеміз, шет елге біз апарғымыз келеді, и өзіміздің кейінгі ұрпағымызды хотим воспитать. Помогите нам. Спасибо за внимание. Баянабай, рахмет көп наш. Шынымен сіздің осы бизнес саласындағы өткен тәжірибеңіз, ол шынымен жастарға деген үлкен үлгі болып табылады. Және айтып отырған қозғалған мәселелеріміз де өте орынды. Бүгінгі біздің қоғамдағы бар өндіріс пен оқудың арасында алшақтық ол бар екенін мойындаймыз. Оны болдырмау бойынша да біраз қазіргі таңда осы кәсіпкерлер палатасы тарапынан да және де осы
Енді жергілікті атқарушы органдар тарапынан біраз бағыт соған жасалып жатыр. Енді уақыт ұзақ кетпесе кішкене жаңа комментарий беріп жіберейін. Өйткені бұрынғы таңда өзіңіз айтпақшы, осы уақытқа дейінгі қазір колледждерде, кәсіби мектептерде дайындалатын мамандықтар былай қараған кезде ең болмағанда жаңағы біздің медколледждің өзінде, педколледжде жыл сайын баланы қабылдайды, ол бала ертең шыққаннан кейін ертең жұмыс таба алмай қалады, қайық бермей жүр. Өйткені себебі біріншіден енді біздегі өндірістің өндіріс ошақтарында тоқтап қалғандығынан көпшілікте. Екіншіден сол дұрыс жоспарлау болмауынан. Қазіргі таңда облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес қазір барлық колледждерде тікелей баланы мысалы осы жаңа бір мамандыққа шақырып көру, соған осы жергілікті өндіріс ошақтарынан, завод, цех, фабрикалардан сұраныс арқылы қандай мамандық керек, оларға ертең жұмыс істейтін осы орта қолды, орта білімді мамандардан қайсысы керек екенін анықтай отыра, заказ соған қабылдайтын жүр. Оған қоса біздегі осы елімізде қазір осы Кызылорда облысында болып жатқан үлкен жобаларды есепке ала отырып, оның ішінде салынып жатқан стекольный заводтар, басқа да осылай өңдеу ошақтары, цемент заводтары ашылды. Соған сәйкес қандай мамандықтар керек екенін, соған сәйкес осы біздің кәсіби мектептерге, колледждерге мемлекеттік тапсырыс орналастырды. Ол айтып отырғаныңыз жақсы. Одан қоса осы біздің даму қорының тарапынан осы ісін жаңадан бастап жатқан кәсіпкерлерге біз мастер-класс өткізіп, ісін жаңадан бастап өзіңіз сияқты, я болмаса белгілі бір әр сала сәйкес, мысалы балабақша ашу бойынша осы мемлекеттік көмекті балабақшаны ашып, бүгінгі таңда бизнесін сәтті жүзеге асырған кісілер бар. Солардың бәрін жинап, оған балабақша ашуға қажетті қандай рұқсат құжаттар керек, қандай орган өтеді, солардың өкілдерін шақырып, біз осы жерде мастер-класс өткіздік. Одан қалды осы сұранысқа сәйкес, мысалы жас қыздар көпшілігінде, мектеп бітірген, университетте бітірген қыздар көпшілігінде осы сән индустриясына, я болмаса мода, я болмаса шашқараз, я болмаса сән салондарын ашу бойынша да. Соған да біз осы жинап, осы салада аяғына тұрған кісілерді тікелей біріктіріп, сол жерде теория мен практиканы біріктіріп, сондай мастер-класстар біз өткізіп тұрамыз. Бірақ ол мен ойлаймын, біздің өткізіп жатқанымыз бүкіл осы облыстағы осы дуальный жаңағы екі жақты өндіріс пен оқуды біріктіріп, одан қайта дамыту болар деп жеткісіз. Бұл бағытта біз сіздің ұсынысты қабылдаймыз, бұл салада жұмыс жасаймыз. Рахмет сізге. Есть вопрос с портала G-Global. Подлежат ли субсидированию лизинговые операции в случае, если имеет место вторичный лизинг? По условиям программы вторичный лизинг у нас запрещен. Второй вопрос с площадки G-Global. Здравствуйте. ИП в 2011 году привлечен инвестиционный кредит в размере 7 миллионов тенге на 5 лет по 19%. В настоящее время в связи с временными трудностями бизнес не приносит достаточной прибыли для выплат по кредиту. Возможно ли снижение кредитной нагрузки за счет субсидирования по программе ДКБ 2020? К сожалению, по условиям программы рефинансироваться могут предприниматели, получившие кредит не более 4 лет назад. Поэтому, если 2011 год, сейчас уже больше 5 лет прошло, к сожалению, они не могут рефинансироваться и получить субсидирование. Уважаемые предприниматели, готовы услышать ваши вопросы, если есть из других регионов вопросы, ждем. Вопросы ждем. Егерде сұрақтарыңыз болмаса, есть еще вопрос с площадки G-Global. Добрый день. Можно ли получить кредит для стартового бизнеса в городе Кызылорда? В городе Кызылорда можно получить, никаких ограничений нет для стартового бизнеса. Как мы говорили, по условиям по первому направлению предприниматели могут получить помощь в виде гарантированной до 85%. 15% собственной части и получить субсидирование в размере 7%. Но в разных, то есть в участниках банков второго уровня есть разные источники фондирования, поэтому где-то может быть по условиям программы, конечно, до 19%, какой-то банк может под 16 найти, кто-то может под 18 дать. И если вы сумеете получить
под определенный процент до 19, 7%, если в городе будет субсидироваться. Рахмет. Тағы да Джиблогу алаңынан бір сұрақ. Қайырлы күн. Қызылорда қаласында шаштараз ашуға кепілдік алу мүмкіндігі бар ма деген сұрақ түскен екен. Енді жаңа басында айтып өттік қой, бауырым айтқандай, шаштараз тұрмыстық қызмет түрлері бойынша өте өткен күнделікті тұтынатын қызмет түрлері болғандықтан оған деген сұраныс ешқашан түспейді. Өйткені шаш өсіп адам шашын алып тұру керек, жуынып тұру керек, болмаса киім кірлегенде оған киім-кешек тазалап тұру керек. Сол сияқты оған деген сұраныс үлкен. Оны түсінеміз, бірақ бағдарламаның шартына сәйкес облыс орталықтарының қалаларда осы тұрмыстық қызмет түрлері, яғни соның ішінде шаштараздар кіреді, олар тікелей ала алмайды. Бірақ осы мәселені шешу үшін осы биылдан бастап даму қоры осы жергілікті әкімдіктермен бірге даму аймақтар бағдарламасын жүзеге асырып жатыр. Яғни белгілі мөлшерде қаражатты, мысалы Қызылорда облысынша 500 миллион теңгені облыстық әкімдік бөлсе, 1 миллиард теңге даму қоры бөліп, оны осы облыстағы 3 екінші деңгейлі банкке орналастыра отырып, және соның ішінде сол әкімдіктің ақшасының қатысы болғандықтан, жаңағы салалық шектеудің ішіне олар басқа да салаларды қосуға мүмкіндігі бар. Соны пайдаланып бүгінгі таңда осы 8,5%-бен шаштараз ашуға арзан несие алуға мүмкіндігі бар. Бірақ кепілдеме алуға оған енді ондай не жоқ. Тікелей жаңа біздің бірегей бағдарлама арқылы мүмкіндігі жоқ. Одан басқа бүгінгі таңда осындай Қызылорда қаласы сияқты қалалардағы басымды салаларға, кірмей қалған салаларға қолдау кепілдік алу үшін даму қоры тарапынан жаңа бағдарлама жүзеге асырылды, қабылданды, жүзеге асырылды. Яғни даму өлкема деген бағдарлама бар. Соған сәйкес осы бизнестің жол картасына кірмей қалған басқа да салалар болатын болса, оларға егер қажетті кепілдеме керек болатын болса, осы даму өлкема бағдарламасы арқылы шаштаразға кепілдеме алуға болады. Және егер жаңағы сол екінші деңгейлі банкке біздің жергілікті атқарушы органның даму қорының даму аймақтар бағдарламасының ақшасы болса, қаражат болса, онда 8,5%-бен несие алуға мүмкіндік бар. Бүгінгі таңда біздің осы даму өлкема бағдарламасы бойынша әріптес банктер ол Центр кредит банк Қызылорда қаласында, және де Сбербанк бүгінгі таңда қойылған, және Евразиялық банк. Және де басқа да ірі осы жүйе құрастырушы банктер, яғни халық банкі, Казкоммерцбанк сияқты банктермен бұл келіссөздер әлі жүргізіліп жатыр. Форте банк бойынша да ол жақын арада шешілсе, сіздерге барлық мақсатымыз хабарлаймыз. Рахмет. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Егер де сұрақтарыңыз болмаса, бүгінгі онлайн конференцияға қатысуға келген кәсіпкерлер өздеріңіздің алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгін бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Сонымен қатар, егер де сіздердің басқа да сұрақтарыңыз болса, Джиблогу алаңына кіріп, сол сайтта өз сұрақтарыңызды қалдыруға мүмкіндіктеріңіз бар екенін еске сала кетеміз. Үлкен алғыс білдіреміз, баршаңызға рахмет, қош сау болыңыздар.